Айбыны мақтанышы Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің құрылғанына бұйыл 30 жыл толып отыр. Бағыты бекем, мақсаты айқын еліміздің қарулы күштері осы 30 жыл ішінде барлық жағынан күшейіп, біліктілігі нығайып, алынбас қамалға айналып үлгерді. Әскери қызметші, офицер, отан қорғаушысы, ол бірінші күннен аяғын басқаннан бастап, ертең зейнеткерлікке шыққанға дейін, пенсияға шыққанға дейін, әрқашанда 100% жұмыспен қамтамасыз етіледі, әрқашан 100% айлық жалақысы бар, әрқашанда мемлекет оның болашағы үшін өзінің кепілдемесін беріп отырады. Осы айтулы датаға орай концерттік кеш Қазақстан қарулы күштерінің 30 жылдығына арналған деректі фильм көрсетуден басталды. Мерекелік концертті қарулы күштер орталық ансамблі мен ұлттық әскери патриоттық орталықтың әскери оркестрлері гүлдендіре түсті. Көкшетау қаласына осылай жастарды отанға деген сүйіспеншілікті насихаттау ретінде бүгін келіп қалдық сіздердің елдеріңізге. Өте қуаныштымыз. Ансамбльге келетін болсақ, біздің ансамбльде бүкілі мамандырылған әртістер шеттен алмайды бізде ешкімді. Сол себептінде өздерінің ісіне, өздерінің жұмыстарына бәрі тиянақты. Қарулы күштерінің орталық ансамбльде көптеген елге танымал жұлдыздарымыз жұмыс істейді. Оның ішінде Айгүл Иманбаева, Қазақстан мемлекеттік қайраткері Зарина Омарова. Концертте жастардың рухын көтеретін патриоттық әндер шырқалып, фольклорлық музыкалық шығармалар, дәстүрлі классикалық және эстрадалық әндер орындалды. Қорғаныс министрлігінің арнайы тобы бұдан бұрын Петропавл мен Көкшетау қалаларында кең ауқымды мерекелік шара ұйымдастырған. Ендігі кезекте Павлодар қаласы тұрғындары алдында өнер көрсетпек.